Петропавлда береке ықшам ауданындағы 93 пәтерлі жалдамалы коммуналдық тұрғын үй халықтың игілігіне 90 айында тапсырлады. 5 қабатты баспананың қазір соңғы 2 қабаты көтеріліп жатыр. Құрылыс барысымен тілшіміз танысып қайтты. 93 пәтерлі коммуналдық жалдамалы үйдің құрылысы қолжетімді баспана бағдарламасы аясында өткен жылы басталды. Кестеге сай нысан тұрғындар игілігіне қазан айында тапсырылуы тиіс еді. Петрострой Люкс серіктестігі басшысының айтуынша, құрылысқа қажетті қаражат 5 айға кешіктіріліп бөлінген. Салдарынан үйді тапсыру мерзімі үстіміздегі жылдың 90 айына шегерілді. Жоба құны 530 миллион теңге. Бүгінде оның 3-тен 1 бөлігі игерілген. Тұрғын үйді салуға қалалық құрылыс бөлімі тапсырыс берген. Материалы как бы бүгінде кестеге сай жұмыстың 40% еңсерілді. Қазір мұнда 4-ші қабаттың қабырғалары қаланып, терезелері орнатылып жатыр. Бұл жұмыстар бітісімен еденге линолеум төселіп, қабырғалар сырланады. Әр пәтерге су, жылу және коммуникация желілерін тарту жұмыстарымен басқа мердігер компания айналысады. Бір сөзбен айтқанда, бір және екі бөлмелі пәтерлер тұрғындарға дайын қалпында тапсырылады. Қазір баспана құрылысына 70-ке жуық құрылысшы жұмылдырылған. Виктор Селин аталмыш құрылыс компаниясында 98 жылдан бері қызмет атқарып келеді. Мен құрылыс алаңындағы жұмыстың сапалы орындалуына жауаптымын. Алаңға тартылған жұмыс күші жеткілікті. Жалақымыз уақытылы төленіп тұрады. Петрострой Люкс серіктестігі құрылыс саласында 10 жыл жүр. Мердігер компания осы уақыт аралығында облыс орталығы мен аудандарда біраз нысанды көтеріпті. Соның екеуі Қазақстан тұрғын үй құрылыс жинақ банкі акционерлік қоғамы арқылы салынған. Биыл береке ықшам ауданында бұдан бөлек Қазақстан тұрғын үй құрылыс жинақ банкі арқылы тағы 55 пәтерлі баспана тұрғызылмақ. Берік Қасен, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.